Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен тағы да баршаларыңызды шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін біз Іле Алатауының баурайында шаңғы тебуге келе жатырмыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қала өмірінен шаршап, таза ауамен демалғысы келетін жандар үшін Алматы маңында шаңғы тебетін орындар жетерлік. Шаңғы тепкен адам өзін шапшаңдық пен төзімділікке ғана шыңдап қоймай, сонымен қатар жақсы тынығады. Бұл спорт түрі жасқа қарамайды, онымен жаста, кәріде айналысады. 5 жастан бастап осы шаңғыға қатысып, әкем үйреткен негізі. Қазір осылай қарындастарымызды үйретіп жатырмыз. 4 қарындасым бар, мынау ең кішкентайы. Ол да 5 жаста, бүгін бірінші күн келіп жатқаны. Жақсы үйренді деп ойлаймын. Менің атым Дария, маған өте шаңғы ұнады. Енді мен тағы да келем мұнда. Қазіргі уақытта бұл базада 4 жастан 25 жасқа дейінгі дамуында ауытқуы бар балалар да шаңғы тебуді үйреніп жүр. Жаттығулары ашық аспан астында өтеді. Ғылыми тұрғыдан бұл өте пайдалы дейді мамандар. Сейчас в Алмате уже второй год. Қазір Алматыда осымен 2-ші жыл дамуында ауытқуы бар аутизм, ДЦП, Даун синдромы және тағы да басқа аурумен ауыратын балалар үшін бейімдеу курстарын өткізіп тұрамыз. Олар осында 10 күн болады. Нәтижесінде балалардың есте сақтау қабілеті артып, өз мүмкіндіктерін пайдалануға жақсы ықпал етеді. Барлық алматылықтарды және қала қонақтарын таза ауада демалып, шаңғы тебуге шақырамын. Сонымен қатар шаңғы тебу баланың аяқ қолын, дене бұлшықеттерін күшейтеді. Жүрек қан тамыр, тыныс алу мен жүйке жүйесіне оң әсер етіп, баланың тепе-теңдікті сақтай білу қабілетін арттырады. Үйрену қиын емес, ең бастысы нұсқаушының айтқанын орындасаңыз болғаны. Тоқтап үйрену керек. Тоқтап үйрену, бірінші рет өзіңіз тұрсаңыз, адам тоқтап үйрену ол түсінбейді техникасын. Сондықтан да міндетті түрде инструктормен жаңағы жұмыс деген дұрыс. Өйткені инструктор ең біріншіден теорияны айтып, теорияны түсіндіреді. Адам баласы теорияны түсінген кезде, одан кейін ары қарай практикаға көшкен дұрыс. Мамандардың айтуынша, жыл өткен сайын адамдардың шаңғы тебуге деген қызығушылығы артып келеді екен. Өйткені тұрғындар шаңғы тебуді спорт қана емес, көңіл көтеріп демалудың бір түрі деп санайды. Сондықтан қысқа демалыс орындарына келушілердің де қарасы көбейе бастаған.